Вставай, Е, Стэн, это еще қалайсың? один Е, крутой давай, день. Стив Тре, бұл Майнкрафттағы бірінші күшті күн. Е, қумашы, күшті күн болмайды ешқашан Майнкрафтта. Қайдағы күшті? Бұл тауыққа жем беретін күшті күн, түсіндің ба? Или мен қателесіп тұрмын ба? Сен қателесіп тұрсың, түсіндің ба? Или я или деп айтпай ақ қойшы, иә, или десе қуып кетемін. Давай, жүр, кеттік, шахта қазамыз одан ше. Давай, жүріңдер, шошқа мен тауық. Кеттік шахтаға, алмаз табамыз. Иә, алмаз табамыз. Мүмкін, алмаз таппайтын шығармыз. Алмаз тапсақ, зың болады. Если лава түсіп кетсе, қиын болады. Сен дұрыс айтасың, шошқа, бірақ мен ешқашан лава түспейді. Ойбай, не тарақан мынау, көмектесіңдер. Ол әшейін тарақан. Бәге, кім айтты мен үйін бұздым деп? Е, біз қай жақтамыз, айтыңдаршы? Шошқа мен тауық, мен алмаз таптым. О, сен қай жақта екенін айтайын ба? Сен пещерадасың. Оның бәрі біледі. У, пещера деген қай жер? Да, мен золотой ботинок бар. Е, офигел, что ли? Е, офигел болдым ау. Не дейсіңдер ау? Кеттік, ары қарай кетеміз. Да, жүріңдер, шошқа мен тауық. Ха, бірақ паркур істеу керек. Ах, мен уран алдым, сен кешіріңдер, түсіндің бе? Ана жақта эндермен тұр даже. А, эндермен ба? Қорықпаңдар, менде тәпішке бар. Ха-ха-ха. Дит дит. Мен бармаймын ол жаққа, эндерменнен қорқамын мен. Қорқасың ба, айбай, қорқақ шошқа. Е, тауық, сен де қорқамын деп айтпашы, е? Қорқамын деп айтпайсың ғой. Мүмкін, мен қорқатын да шығармын. Е, бар, мен үйге қарай телепортация кеттім. Біз қара, үйіміздің жарты жары жер, ал жарты жері пещера. Е, бой. Е, қандай? Бұл үй емес, мен кетем бұл жерде, кеттен кет, шошқабай. Мен сенімен досың болмаймын, түсіндің ба? Мен сені бекер сәбізін құрттым саған, түсіндің бе? Я, болса бол, мен кетем. Ойбай, ана кетіп қалды, че там? Я, мен бәрібір оған шақты қазамын, мен бәрібір маған. Ой, сен қандай питомецсің? Кет, кет, кет. Жоқ, жоқ, жоқ. Дідіш. Е, жындылар, не болып кетті мына енді мынандай? Жарайды, мен қаза берейінші. Ах, ах. Көмектесіңдер. Е, қара, ана ешек жердің үстінде болмалып жатыр. Е, кешір, шошқа, кешір демесең де болады. Кешір, шошқа, мен сені үйден қуып жібергенмін. Сәбізімді құсып бересіз. Қарным, е, қарным құсып бере алмаймын мен. Хм, жарайды болыпты. Е, жарайды болыпты деді, жүр, кеттік үйге. Лаваға келіп жатайық. Е, рахат. Е, бой. Өйтіп суда да шомыламыз.